Міне, құрметті фермерлер, қазіргі таңда 1,5 гектар жерге 12 куб биогумус әкеліп салу үстіндеміз. Ондай болса, қорытындысын ертең бір аз ғана уақыттың ішінде көретін боламыз. Дәмін қалай өзгертетін, салмағын қалай қосатын, және де эффекті қалай беретін сіздерге осы YouTube каналға толық салып отыратын боламыз, ағайындар. Ондай болса кеттік. Тамырына зақым тимесін. Мынаның барлығы тамырын сауып алып келгенбіз. Енді егетін кезде мына арыққа жақынырақ жерден егесіңдер де, бисмилля деп бастап, осылай егіп, мына арқасына мынандай подкорм ертең құямыз, соған нормальный болып тұрсын. Биогумус микро және макроэлементтермен байытылған 100% органикалық таза өнім. Биогумус ауыл шаруашылығында егіннің барлық түріне қолданылатын табиғи жер бетінде теңдесі жоқ сапалы тыңайтқыш. Биогумус төрт түлік малдың барлығының қиынан калифорниялық қызыл құрттар арқылы өндірілетін, құрамында ешқандай химиялық қоспасы жоқ өнім. Биогумус еліміздің тозығы жеткен егін жерлерінің иммунитетін қалпына келтіретін тыңайтқыштың бірегей түрі. Биогумус жылы жайларда және ашық далаға егілген егіндерге таптырмайтын сапалы органикалық тыңайтқыш. Биогумус қолданған диқандардың барлығы бұл тыңайтқышқа зор баға беруде. Қазақстанда енді қолға алынып келе жатқан нарықта бәсекелестігі жоқ. Осы кәсіптің алғашқы өндірушісі болыңыз. Не отырсың, Қуаныш? Шай қайнатып отырмын, сағат 12 болды. Ағайындар, міне қазір подкорм беріп жатырмыз қарбызға. Сіздерге подкормды қалай берудің қазір көрсететін боламыз. Мына көшеттерді қазір ектік, осыған сразу подкорм беріліп жатыр. Екі жүйекті 4 бала алып кетіп отыр шлангамен. 4 тонналық осындай бачок. Бұл 4 тонналық бачокқа 12 литр биомикс сұйық түрі құйылады. Мына дәл осылай. Күленкі жаппай жатып подкорм бересіздер де, сосын күленкі жауып кете бересіздер. Бұл оңай жолы. Ең оңай жолы. Сосын барып жаңағы осы мысалға мынау қазір кеуіп қалған да, уже кеуіп қалған. Оны ертең арғы күні берсеңіз, уже мынау уже әлсірей бастайды көшет. Әлі әлсіз ғой. Тамырлары кішкентай болды, видите? Мынау қазір жаңағындай биомикс берілген екен, сразу ертеңнен бастап уже көгеріп шығара береді. Ар жақта егіп жатыр, бұл жақта уже подкорм беріп, ар жақтан уже қазір құдай қаласа күреңгі жауып шыға береміз. Міне ағайындар, көшеттеріміз осындай қалың-қалың биогумустан төгіп шыққанбыз. 1,5 гектарға 12 куб кетті. Егер де сіз ауылдық жерде жұмыс таппай, ақша табудың жолын қарастырып жүрген болсаңыз, бұл кәсіп сіздің мақсаттарыңыздың жүзеге асыруға зор мүмкіндік. Шығарған өнім биогумус ауыл шаруашылығы саласында үлкен сұранысқа ие. Осы кәсіпке қызығушылық танытсаңыз, біз сізге бұл кәсіптің қыр-сырын ақысыз үйретеміз. Ендеше уақыт жоғалтпай өз шаруашылығыңызды бастаңыз. Еліміздің алдыңғы қатарлы биогумус өндіруші кәсіпкеріне айналыңыз.